Қайырлы құрметті телекөрермендер, бүгін бізде қонақта әнші ұлдарыңыз жас сазгер Нартай Алтай. Қайырлы таң, Нартай. Біздің естуімізше сіз жұмыс сапарымен Астана қаласына ауысқаныңызды білеміз. Осындай демалысқа, қысқа мерзімді демалысқа келгеніңізді пайдалана отырып, сізден сұхбат алуды жөн көрдік. Елордадан туған жерге алып келген қандай жаңалықтарыңыз бар? Енді Елордадан, мен сол Елордаға өзім бет бұрған себебім де сол өмірдегі және өнерімді 5 жылына жетіп, сол өнерімді ары қарай дамыту үшін барғам. Сол жағынан қазір Астана қаласына барғалы өзімнің қоржыныма 3-4 ән жазып үлгердім. Жаңадан әндер жаздым. Және клип түсіру үстіндемін. Шабытты кімнен немесе қайдан аласыз? Шабыт деген бұл адамға, бұл кез келген адамға беріле бермейтін. Бұл да бір дарын. Шабыт деген. Дарын бұл өзі берген, адамның бойына берген талант, тума талант. Мен ойлаймын, мен өзім, бірақ енді әке шешелеріміз, ата апаларымыз өлең айтып өскен кішкентайынан. Олардан да дарыған шығар деп ойлаймын. Және екінші, өзімнің бойыма берілген талантты дарын деп ойлаймын. Сол мен бойымның бүкіл өнер, әншілік те, және сазгерлік те бұл шабыт болып мен бойымнан шығады деп ойлаймын. Қандай шығармашыл жандармен тығыз байланыста жұмыс жасайсыз? Енді мен қазір өзімнің жеке студиям бар. Ол Марат Омаровтың студиясына орнаттым қазір. Және дворец жас балалар оқушылардың сарайында мен сол жерде қызмет атқарып отырмын. Және сол сияқты менің бұл өмірдегі, енді жалпы өнердегі менің шығармашылығым тығыз байланыста, және ақындармен көп тығыз байланыста жұмыс істеймін. Және сазгерлермен және өңдеушілікпен айналысатын осы өнер адамдарымен тығыз байланыстамын. Ақындармен қатты жұмыс істеймін. Өйткені менің бірінші алдағы тұратын менің өнердегім ол сазгерлік. Және сазгерлік болғаннан кейін әнді шығару үшін оның сөзін жазу керек, мәтінін жазу керек. Сол себепті сөзін жазатын ақынның адамдарымен көп жұмыс істеймін. Өнер адамы болғаннан кейін міндетті түрде сын айтылады. Сіз өзіңіз сынға қалай қарайсыз? Сын ол дұрыс, өйткені сын болмай адамның ой өрісі өспейді. Сын болмай адам дамымайды деп ойлаймын. Өйткені сын ол адамға сенің ол халық сын айтса, сен сол нәрсең дұрыс емес деген білдіреді. Және дұрыс емес болғаннан кейін сен оның ойыңа түйесің, мен соны жақсы қабылдаймын. Өйткені соны ертең дұрыстай бастайсың. Осы сын арқылы сен халыққа сол нәрсені екінші қайталамауға тырысасың. Ол сын жақсы деп қабылдаймын өз басым. Сондай ақ болашақ жоспарларыңызбен де бөліссеңіз. Алдағы биылғы жыл өте жақсы жыл деп ойлап отырмын. Мен үшін, өйткені Қазақстан мен ұлттық арнамыз және хабар арнасында мен тікелей қызмет, жақсы қарым қатынасты жасап отырмын биыл. Сол екеуінің биыл жақсы-жақсы арналарымыздан шығып, көрініп, осы Жамбыл облысының атын шығарып, бір беделді республикалық жұлдыз болуға биыл менде көп мүмкіндіктер болып тұр. Ол да мен үшін бір жоспар. Және болашақта осы өзімнің жергілікті туып өскен жерлерім, ауылым, аудандарым, және осы Жамбыл облысы, соларға бір болашақта бір концерт қою, өзімнің жеке шығармашылық концерт қою. Аудандарды аралап, яғни? Аралап. Бұл да мен бір жоспарымның бірі. 9-ші класқа дейінгі оқушы балалармен домбыра, хор, би, және оркестр, гитара, баян аспаптар болады. Осы биыл жыл жоспарлап отырым Астана қаласынан ашуды. Бұл да мен бір жоспарымның бірі. Тараздың тұрғындары үшін әдемі таңғы тілегіңізді төксеңіз. Жалпы Жамбыл облысының тұрғындары өзіміздің белгілі осы Қазақстан Тараз телеарнасының көрермендері осындай ашылып жатқан бағдарламаны жиі-жиі көрулеріне тілектеспін. Және осы еліміз, жұртымыз, облысымыз аман болсын. Биылғы жыл барлық отбасыларымызға және көрермендерімізге бақыт, әрбір үйге, шаңыраққа жақсылық алып келсін деп ойлаймын. Нартай, алтын уақытыңызды бөліп, таңғы ұйқыңызды қиып келгеніңізге сізге алғыс білдіреміз. Бүгінгі бастағалы отырған күніңіз тек сәттіліктерден тұрсын.